айлығымыз шайлығымыздан аспай қалды деген байқоңыр қаласы мен маңындағы ақай төретам елді мекендерінің тұрғындары үкіметтен көмек сұрайды жалақыларын осы күнге дейін рубльмен алатын азаматтар ресей ақшасы құнсызданғаны азық түлік бірден 20 пайызға қымбаттап жалақымыз екесеге азайды деп жыларман болып отыр ресей валютасы құнсызданған соңғы бір екі айда алған айлық теңгеге шаққанда екесе азайды дейді тұрғындар 15 бесінші желтоқсан күнгі мәлімет бойынша бір рубль құны үш бүтін жүзден теңге болып тұр енді байқоңыр тұрғындары ақыларын тенге мен беруді сұрайды